Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері профессор Қарлығаш Әбдікәрімова ханым бүгін бізбен бірге. Қайырлы таң, Қарлығаш ханым. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Өзіңізді ең алдымен әңгімемізді бастамас бұрын халыққа тағы бір жақынырақ таныстырып өткім келеді. Біздің өнерлі жастарды тәрбиелейтін қымбат көрермен Славян базары сияқты, елімізде өтетін Бозторғай сияқты фестивальдерді, конкурс және басқа да көптеген халықаралық деңгейдегі байқауларға біздің әншілерімізді бүлдіршіндер дайындайтын мамандар бұл кісілер. Қарлығаш ханым сол кісінің бірі де бірегейі. Дұрыс қой, бірінші өзіңізді таныстырып өтейік. Себебі сіздер дайындайсыздар, еңбектің бәрі сіздердікі, бірақ халық сіздерді білмей жатады. Шынына келген еңбек олардың ұстаздарында бірінші, иә. Ал біз енді оны ары қарай мына шетелдердегі басқа да халықаралық конкурстарға апарамыз. Себебі мен бүкіл дүние жүзіндегі халықаралық конкурстардың ассоциациясының мүшесімін. Иә. Сондықтан да көп шетелге балаларды барып жүретін, оған өтірік жоқ оның. иә. Әркімнің өз деңгейінде еңбегі бар ғой бұл тұрғыда. Ұстаздарының өз алдына ол бір бөлек әңгіме. Сіздердің де халықаралық байланысты орнату ол оңай шаруа емес. Сондықтан дұрыс айтасыз. Иә, өйткені ол жерде дипломатия керек, ол жерде көз ашық болу керек адамның біздің өнерпаздарды шығару үшін шетелге. Енді қанша жыл істеп жүрміз ғой осы бағытта, сондықтан да әрине. Иә, енді Славян базар деп қалдық қой, содан бастайықшы. Осы жуырда қай уақытқа? Біз анау осы наурыз айының 10 мен 11-і, 2-лік 10 күні балаларды іріктедік, 11-і күні үлкендерді іріктедік, солай. Ана Жүргенов атындағы біздің Қазақ ұлттық академияның соның залында өткіздік. Іріктеу жұмыстары жүргізілді. Иә, іріктеу жұмыстары жүргізілді. Енді Славян базары бізде маусым айында өте ме? Жоқ, шілдеде. Шілдеде өтеді. Шілденің 9-нан бастап кішкентайлары бар. Биыл оларда жаңалық. Бұрын тек қана үлкендер ғана оркестрмен айтушы еді ғой. Қазір енді біздің бүлдіршіндерге де оркестрмен ән айтуға болады. Биыл оркестрмен, сондықтан олар 11-де бару керек, сондықтан 2 күн бұрын барып Минск қаласында сол оркестрмен біраз жаттығу жасайды. Енді ең маңызды сауал, көпшілікті мазалайтын, білгісі келетін, кім қатысады біздің елдің атынан? Ересектер арасында кім қатысады және бүлдіршіндер арасында? Әрине, бұл балалардың барлығы қанша басқа да конкурстардан, солардан өткен балалар. Иә, иә. Сондықтан да ең бір жоғарғы балалардық, мына Бозторғай конкурсымыз биыл 25 жыл болады. Соның гран-приін алған балалар, олар соған кәдімгі претендент болып тұрады деп қояйық енді. Иә. Сонда да бірақ 27 бала келді, соның ішінен Шерхан, аты Шерхан, фамилиясы Арыстан, өзі Қаскелең қаласынан. Өзі Арыстан болса дейсіз ғой. Жоқ, мынадай теледидардағы Қазақстан балалар дауысының финалында финалист болған бала ол енді. Сондықтан да сол бала іріктеп өтіліп, қазір дайындалып жатыр. Қазір мына Қостанайға барып, онан екінші орын алып келді. Өзінің не жасына байланысты ғой әрине қазір ол бала. Сондықтан да қазір соған дайындалып жатырмыз. Яғни қатысатын жан белгілі, оны дайындап жатырсыздар, шілдеде барады. Қазақ ұлттық университеті, Шабыт дейді ғой енді. Өнер университеті, сол университеттің үшінші курс студенті Құралай Мейрамбек. Ол да қазір, құдай бұйыртса, осы 10 күні біз Болгарияға кетейік деп отырмыз. Ана алдында барғанда біраз шетелдіктерге барып, өздерінің мына пысықтау керек қой айтатын өлеңдерін. Сондықтан да соған барып келеміз, соған деген ойымыз бар. Билетті алып қойдық. Жоспардың барлығы жасалған. Сондықтан да біз ылғи әрбір балалардың барлығын бірінші сол Славян базарына барардың алдында олар бірнеше халықаралық конкурстардан өтеді. Иә, әрине. Иә, әрине өздерін ұстай білетін. Сондықтан да Славян базарында біздің дәрежеміз Құдайға шүкір жаман емес. Биыл енді жеңістен үміт бар ма? Әрине, бізде әр уақытта үміт бар. Үмітсіз адам болмайды. Жалпы сайысқа үмітсіз баруға болмайды. Болмайды. Жа, планка дейміз ғой. Біз алтын алғымыз келіп барса, кем дегенде жаңағы күміс аламыз. Үнемі солай айтамыз да. Егер күміске үміттеніп барсаңыз, қоламен қайтасыз. Жоқ, біз ылғи алтынға үміттенеміз. Тек қана алтынға үміткер болып бару керек. Солай, әрине. Сіздерде сондай ұстаным. Оның үстіне биыл Славян базарының балалар жарысының төрайымы
Қазақстанның қалғарысы Нағима Ескалиева. Бұл бізге Қазақстанға сондай бір жақсы беріп отыр. Әрине, ол сенді көптен бері осы балалардыға да ылғи болып отырады. Өздеріңіз X-фактор деді. Ол сізді кәдімгідей жос нелері көп қой, әдімгідей. Критерийлары, талаптары. Өте талапшыл жан ғой ол. Сол кісі енді. Сондықтан ол биыл Қазақстан бірінші рет осындай Әділқазы алқасының төрайымы болып отыр. Енді төрайым өз елінен қатысатын әншіге баға бергенде қалай болады? Береді баға. Олардың барлығы ашық. Сондықтан да бәрінің алған бағалары көрініп отырады. Көрінеді. Әдетте. Сахнада бірден көрсетеді. Сонысы дұрыс. Себебі ол уақыт әрбір адам өзінің против әлгі не совести бармайды дейді ғой енді. Ұятына баспай енді бала қаншасы еді солай береді деп ойлаймын. Ол дұрыс, вообще ашық бағалау деген мен ойымша ең дұрысы сол. Иә, жалпы халықпен сол кезде конкурстан кейін де жаңағы байқаудан кейін де артық әңгімелер болмайды, бізде кейде болып жатады ғой енді. Бәрібір болады ғой оның енді ол әңгімесіз біз қазақ болмаймыз. Жоқ, тек қазақтар емес, қарғышқан барлық кез келген халықаралық конкурстан өз елінде талқылап жатады ғой. Біз мысалы шетелге барғанда балаларды алып сол жақта жүрген көп адамдармен кездесіп қаламын ғой, солар айтады, о, қазақтар келді енді біз орын алмаймыз дейді. Бірден қолдарын көтереді олар. Неге біздің талантты жастардан? Өте талантты біздің балалар. Соған өте мен қуанышпен айта аламын. Әлгі сбордисті дейді ғой, көтеріп, сондықтан да Құдайға шүкір. Қарлығаш ханым, біз енді сұхбат барысында Бозторғай балалар байқау туралы да айтып қалдық. Міне, биыл 25 жыл бойы үздіксіз өткізіліп келе жатыр екен. Бұл пандемия уақытында да өткіздік қой. Онлайн өтті ғой тіпті, иә? Онлайн емес. Қалай өтті? Алатау театрында тек қана нелерді Әділқазы алқасын қойдық та, балалармен көрермен болған жоқ, иә. Өйткені ол кездегі жаңағы шектеулерге байланысты болған екен ғой. Мінекей, тіпті пандемия кезінде де 25 жыл бойы қымбат көрермен сізбен біздің бүлдіршіндерге осындай тамаша мүмкіндік беріп келе жатқан өнерлі жандарға жолдама ғой бұл. Бір жағынан айтқанда Бозторғай ол кәдімгі үлкен өмірге үлкен сахнаға жолдама. Шынымды айта кетейін, уақытында әнші балапан болды ғой біздің қазақ теледидарында. Өте тамаша. Ол енді бір жағынан жарыс болса да, бір жағынан қазір шоу сияқты болатын. Мен ылғи соған кішкене шымашиды сол бағдарламаның құрып кеткеніне. Себебі ондай бағдарлама біздің балаларға керек. Мысалы, ол уақытта әрбір облыста жасайтын, сонан кейін сол жақтағы жеткіншектердің бәрін Алматыға алып келіп гала концерт жасайтын. Сондай әдемі болатын. Мен кішкентай кезімде болған ау әнші, биші, күйші балапан деген. Әлі келеді тасып, тәй-тәй басып, әнші балапан деп айтатын біз. Қанша жерге барып келді соның балалары. Оның кімінікі Әлішер Каримов, сол көп балалар біздің қазіргі сахнада жүрген балалардың көбі сол әнші балапаннан шыққан. Қазір де біз айтамыз біздің Бозторғайдың балалары деп. Енді Бозторғайдың балалары, әрине. Құдайға шүкір, о жағынан. Қарлығаш ханым, мен бір сұрағым келеді. Осы біз бүгінгі уақытқа дейін Қазақстан қатысуға мүдделі, қатыса алатын алыс жақын шетелдік фестивальдер бар ғой. Бірақ сіздің өзіңіздің ойыңызда жүрген бір шіркін, осы біздің қазақ музыканттары осы байқауға қатысса ғой дейтін арманыңыз бар ма? Жоқ, ол арманның барлығы қазір істеліп жатқаныз. Біз Сан-Ремеде байқалаймыз, Сан-Ремеге қазір тағы баламыз кетіп баратыр. Біз Бозторғайдың гран-приі Сағын деген баламыз. Құдай берсе осы міне 8-9 майды, ойбай кетіп те қалды. Бүгін екісі ғой. Бүгін екінші мамыр. Иә, бүгін үшті баламыз. Ол да қазір Сағында. Ол да біздің былтыр гран-при алған баламыз. Сондықтан да көптеген балалардың бәрі шетелде. Біз Италия, Франция, Чехия, Германия, оның барлығы уже біздің артымызда қалып отыр. Америкаға деген Құдай бұйыртса, міне осы ноябрь айында Америкадағы барамыз деген ойымыз бар. Енді бармаған жағымыз тек қана Латын Америкасы шығар, оған да барып қаламыз ба деген ой бар. Шақырды бізді биыл Мексикаға, Аргентинаға. О, керемет. Енді алдағы уақытта қазақтың әндері Мексика мен Аргентинада да шырқалуы мүмкін. Шырқайды да. Сіз аман болсаңыз деп қояйыншы. Бәріміз аман болайық. Иә, бәріміз аман болайық. Жеріміз тыныш болсын сол енді. Иә, себебі сіз енді ортасын халықаралық байқаулармен біздің өнерпаздардың ортасындағы алтын көпір болып тұрсыз ғой. Сондықтан мен сізге сондай акцент қойып жатырмын да сұхбат бойынша. Рахмет. Рахмет сізге көп-көп. Өзіңізге шығармашылық табыс тілейміз. Шаршамай, күш қуат тілейміз, денсаулық тілейміз. Шаршамасаң шаршама деген өлең бар ғой бізде. Иә. Сол сияқты шаршамай барлығымыз еңбек ете берейік. Славян базарынан біздің өнерпаздар жеңіспен келсін. Қарлығаш ханым, көп-көп рахмет. Еңбегіңізді халық біледі, бағалайды. Ең басты ұстаз сіздерсіздер.
Көп-көп рахмет. Айтсаңыз болды. Я, қымбатты көрермен қауым. Біздің студиямызда қонақта болған Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері профессор Қарлығаш Әбдікәрімова. Ал біз деген орденімде бір. Құрмет орденінің иегері. Жалпы сіздің халықтың берген бағасы ең жоғары баға ғой. Халықтың бағасын алдыңыз. Көп-көп рахмет сізге.